Хоккейшілеріміз жарады. Құлагер құрамасы елордалық наматты алғашқы матчта 5-3 есебімен тізе бүктірді. Осылайша әзірге солтүстік қазақстандық имектаяқ шеберлері турнирлік кестеде бірінші орында тұр. Тартысты кездесу жайлы тілшіміз Альмира Жетпісбай тарқатып айтады. Төрешілер ысқырығы шалынып, тартыс басталды. Петропавлдық құрама ойынның екінші минутында ақ есеп ашты. Құлагерліктердің сапынан Дмитрий Исмагилов ерекшеленді. Жіберілген шайбадан соң қарқынды шабуылға көшкен елордалық хоккейшілер құлагерліктерді қорғаныста ойнауға мәжбүрледі. Дегенмен шабуылдар топтамасы бірінші кезеңде еш нәтиже бермеді. Осылайша үзіліске құрамалар 1-0 есебімен тарады. Құлагердің бүгінгі қарсыласы Намат командасы оңай шағылатын жаңғақ емес. Ол өткен маусымның вице-чемпионы. Ойынның алғашқы 20 минуты артта. Жергілікті имек таяқ шеберлері мен елордалық хоккейшілердің жаңа маусымдағы алғашқы матчында жеңіске кім жетеді? Жанкүйер қауымның болжамын сұрап көрдік. Үйде ойнап отырмыз ғой. Жеңуге тиістіміз, бірақ енді өте-өте мен де сенбеймін. Мүмкін овертайм болып қалар деп ойлаймын. Булит болама деп сол мені көбіне. Сол 3-3 болып, сосын булит болама деп ойлаймын мен. Очень надеемся на победу. Ойыннан жеңіс күтем. Құлагер мықты команда. Хоккейшілеріміз екінші кезеңде тағы бірнеше шайбаны қақпаға соғады деп сенем. Құлагер чемпион, побеждает только он. Екінші кезеңде жергілікті хоккейшілер үшін сәтті болды. Периодтың 10-шы минутында құлагер капитаны Ильгиз Нуриев қарсылас құраманың қақпасына шайба салып, есепті еселей түсті. Бұдан соңда жергілікті ойыншылар қарсыластарын әбден әбігерге салды. Периодтың бел ортасында Дмитрий Исмагилов көк сызықтың бойына шайбаны қақпаға дарытып, дубль жасады. Осылайша 3-0 есебімен командалар екінші үзіліске тарасты. Жеңістің қолдан кетіп бара жатқанын түсінген астаналық құрама үшінші периодта шабуылдарына қарқын қосты. Бұл өз жемісін берді. Шешуші кезеңде қонақтар біздің қақпаға 3-1 шайба енгізді. Алайда айдың қожайындары да есе бермей бәсекелесті. Нәтиже көп күттірмеді. Кездесудің 50-ші және 52-ші минуттарында құлагерліктер тағы 2 рет қарсылас қақпасының осал тұсын таба білді. Сонымен таблодағы қорытынды есеп 5-3. Бұл құлагерді маусымдағы әзірге екінші жеңісі. Матчта хет-трик жасаған құлагерлік шабуылшы Дмитрий Исмагилов жанкүйер қауымының ілтипатына ие болды. Соперник хороший, мастеровитый. Қарсылас команда осал емес, бірақ ойын біз үшін сәтті өтті. Бұл жеңіс команданың еңбегі. Құраманың ойыншылары үшін кімнің қақпаға шайбаны соққаны маңызды емес, бастысы нәтиже. Бапкерлердің тапсырмасын бұлжытпай орындап, алғашқы кездесуді жеңіспен аяқтадық. Бұл жеңіс құлагердің қоржынына тағы 3 ұпай салды. Осылайша қазір чемпионаттың турнирлік кестесінде петропавлдық имектаяқ шеберлері 7 ұпаймен бірінші орында тұр. Альмира Жетпісбай, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.